Қайырлы күн баршаңызға! Менің есімім Замзагүл, мен Инкрузес компаниясының тәуелсіз серіктесімін. Бүгін сіздерге премиум пакет жайлы ақпарат берейін деп отырмын. Премиум пакетке тіркелу үшін сізді шақырған адамның рефералдық сілтемесімен тіркелесіз. Бірінші айда 500 доллармен тіркелесіз, келесі айдан бастап 250 доллармен счетыңызды толтырып отырасыз. 500 долларға сіз моментально 800 бонусный балл аласыз. 800 бонусный балл үш тармақтан тұрады. Оның 250-і сізді активация үшін төледіңіз, 250 доллар сізге компания үстіне 250 қосып, 500 бонусный балл болып, бірінші айдың жарнасы болып есептеледі. Ал 50 бонусный балл ол сізді осы сайтқа тіркелгеніңіз үшін сізге сыйақы ретінде берілді, бір реттік сыйақы. Енді екінші айда сізге 250 долларға счет келді. Сол счет толтырсаңыз, 500 бонусный балл аласыз. Егер де 1 мен 5 күн үшін аралығында төлеп отырсаңыз, ай сайын осы келген кезде 5 күн ішінде төлеп отыруыңыз керек. Үшінші айда 250 доллар 500 бонусный балл болды. Осылай ары қарай жинақтай бересіз, өзіңіз қай уақытта круизға барамын дегенше. Егер де сіз мысалы, 3 айдан кейін круизға барғыңыз келсе, сіздің счетыңызда 1800 бонусный балл жиналып тұр. Енді компанияның условиясы: круиздің бағасының 50%-ын жинақтаған ақшамен, 50%-ын нақты ақшамен төлейсіз. Сондықтан сіз осы мың жиналған ақшаңыздан екі есе бағадағы круиз табуыңызға болады. Мысалы, 3600 доллардың круизін таптыңыз. Бұл екі адамға болуы мүмкін, үш адамға болуы мүмкін, ол каютаға байланысты, иә. 50%-ын, 1800 долларыңызды толық пайдаланасыз, жартысын, иә, 50%-ын картадан 1800 доллар нақты ақшамен төлейсіз. Сонда сіздің негізгі шыққан ақшаңыз 1000 доллар, өзіңіз 3 айда салған ақшаңыз және 1800 жаңағы круизға қосқан ақшаңыз. 2800 долларға круизді алдыңыз. Ал круиздің бағасы 3600 доллар. Сіз 800 доллар экономия жасадыңыз. Бұл 800 долларға сіз авиабилет, виза жасатасыз деген сияқты. Бұл круиздің бағасына авиабилет пен виза кірмейді, оны бөлек жасатасыздар. Егер виза қажет ететіндер болса, виза жасатасыз, болмаса авиабилет алып саяхаттайсыз. 3600 доллардың круизіне не кіреді? Бұл жерде сіздің 7 күндік круизді алсаңыз, сізге сол 7 күндегі жататын орын, 7 күндік тамағыңыз, иә, 24 те 7, ішіндегі барлық ойын сауықтар, театр, аквапарк, бассейн, джакузи, фитнес центрлардың барлығы осы круиздің бағасына кіреді. Енді круиздің, круиз компаниясының тағы бір мүмкіндігі бар. Егер осы компанияға серіктес болып, 95 доллар төлеп, әр 6 айда ұзартып отырсаңыз, онда сіз бұл компаниядан 50%, 100% жеңілдікті пайдаланып саяхаттауыңызға мүмкіндік бар. Оны келесі видеоларда айтамын. Сіз бұл жерде 25% скидкамен саяхаттап отырсыз.